Амансыздар ма, қазақ елі, қалдарыңыз қалай? Мына бізге қол ұшын беріп, бізге демеу болып, қайғымызға ортақтасып жатқан қазақ елі, сіздерге басымды иіп рахмет айтам. Алғысым шексіз. Сіздерден қазір бір өтініш болып тұр. Аз ғана бір қол ұшын беріп, кішкене бір демеу беріп, көмектесіп жіберсеңіздер. Өзім жалғыз басты анамын, білесіздер. Мен осы уақытқа дейін үкіметтен, не халықтан көмек сұраған емеспін. Өз нанымды өзім тауып, өз күнімді өзім көріп келген адам. Бірақ қазір шын менде жағдайым кішкене мүшкіл. Өйткені мына денсаулығым да болмай жатыр өзімнің. Одан жеке өзімнің аз ғана бір кәсібім болған, одан да айырылып, қазір мына қанша айдан бері үйдемін. Соған енді бір аяққа тұрып кеткенше сіздерден бір көмек сұрап тұрмын. Соған бір жәрдем берсеңіздер. Мен осы уақытқа дейін ешқандай үкіметтен, не болмаса халықтан көмек сұраған емеспін. Өз нанымды өзім тауып, өз күнімді өзім көріп келген адаммын. Бірақ қазір шын менде кішкене бір қиналып тұрмын. Соған бір жәрдем беріп, кішкене бір қол ұшын беріп жіберсеңіздер. Алғысым шексіз. Тағы да Алла разы болсын. Еселеп қайтсын сіздерге маған берген көмектеріңіз. Отбасыларыңыз аман, шаңырақтарыңыз шайқалмасын. Барлықтарыңызға шын жүректен рахмет айтам. Амансыздар ма, қазақ елі, қалдарыңыз қалай? Біз уайымдап жатқан қазақ елі, бізде бәрі жақсы, іс жүріп жатыр. Сіздерге рахмет, басымды иіп тұр, рахмет айтам. Жоғарыдағы ағаларымызға рахмет айтам. Қол ұшын беріп, қазір күзет қойылып, міне енді подохрана дейді ғой. Сондықтан рахмет ол кісілерге де. Өзіме келетін болсам, қазір кішкене мен денсаулығым сыр беріп, сол жағымнан кішкене болмай жатырмын. Так, бәрі жақсы, уайымдамаңыздар. Бірақ әрине ешкім басына бермесін бұндай нәрсені. Ешкім басына бермесін. Біз өзімізде әлі есімізді жинай алмай жатырық. Одан кейін жаңағы арыз жазып жатырмын, білесіздер. Ол жаңағы біздің отбасымызды қаралап, ар-намысымызға тиіп жатыр. Сондықтан ешкімнің ешқандай құқығы жоқ. Біреудің өміріне тұмсығын сұғып, ол адамды қаралап, или болмаса шындыққа жанаспайтын сөздерді айтып дегендей. Мен өз басым ешкімнің өміріне тұмсығымды сұқпаймын, араласпаймын. Өйткені ол оның өмірі. Мен өзім өмірмен алсайын, мен біреудің өміріне никогда басымды қатырмаймын. Тағы бір екі әйел адамның үстінен арыз жазайын деп жатырмын. Біле жатарсыздар, онда атты жөнін айтпай қояйын. Өйткені тоже жаңағы қаралап, сол біраз енді әңгімелер айтып, ол дұрыс нәрсе емес. Сондықтан басқа да солай айтып жатқан, сөйлеп жатқан кісілерге айтарым, олай керек емес, ертең күні ренжісіп жатпайық. Кімдегі осылай қаралап, менің отбасымды тыныштық бермейді екен, арыз жазам. Заң жүзінде, потом көрейік. Бәрі жақсы, уайымдамаңыздар. Қолдауларыңызға рахмет, дұғалы тілектеріңізге рахмет сіздердің. Отбасыларыңыз аман болсын, ауырмаңыздар, сырқамаңыздар. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Қаржаубайдың қарындасы Перизат халықтан збор ашып ақша жинап жатыр. Шерзаттың өлгенде бір міндет болды ғой. Не үшін халықтан ақша жинау керек? Шерзатты өлтірген халық емес, халықтан ақша жинауға тиісті емес. Бұлар да өздерінің бастарына түскен ситуацияны пайдаланып, халықтан ақша сұрауға, қайыршылануға ар-намыстары жаңағы жоқ екендігін көрсетіп тұр. Деген сияқты неше түрлі жазып жатқан комментаторлар, жаңағы Перизаттың фотосын қойып, қайыр сұрап жатыр, айтып жатыр, бүйтіп жатыр деп неше түрлі публикация, фото жариялап жатқан блогер, недоделанный блогер сымақтар. Егер өздерінің қалталарында жақсылық үшін, игілік үшін жаңа мейіріммен бір қиып бере алатын 1000 теңгелердің, 500 теңгелердің жоқ болса, өтіп кетсеңдерші, бар болса да қимайтын болсаңдар. Бұл кісілердің басына түсіп жатқан проблеманы кез келген адам көтере алмайды. Жігіттер, қыздар, не айтпас бұрын, не сөйлемес бұрын ойланыңдар. Егер де қандай да бір зиян көріп жатқан адамның үстінен күліп қарайтын болсаң, ол жағдай сенің басына келмейінше өлмейсің.
бұл дүниеде де ана дүниеде де какой-то бір саусақпен жаза салған бір комментарий, какой-то бір түсіре салған видео, бірақ оның сұрақ жауап үлкен. Бұл кісілердің басында тұрған проблемамен ойнауға болмайды. Бұл сбор ашылмай тұрған кездерде неше түрлі адамдар осы кісілердің аттарын пайдаланып сбор ашқандарды біз білеміз. Көзіміз шалған. Біреудің басына түсіп атқан проблеманы пайдаланып, сол басына түсіп атқан проблема арқылы пайда табатын адамдар екі дүниеде де қызық көрмейді. Неге? Өйткені біреудің өздері проблема жақындарынан айырылып, үйлері өртеніп, қайғыдан қан жұтып отырғанда, олардың сырттарынан жаңағы ақша жинап, олардың аттарын пайдаланып. Енді осындай бір моментта ол кісілерге қазір біздің қазақ елінің қолдауы керек. Біз қолдауымыз керек, өзіміздің қазағымыз. Бір қалтамыздан 1000 теңге, 10 000 теңге шығып кетіп жатса, одан бұл ешкім кедей болып қалмайды, ол халықты қанағанға жатпайды. Кезінде бердік қой жазда, іштерін күйіп кетсе өліп кетіңдер. Перизат кім? Қайрат, Перизат Қайрат дегенге 1,5 миллиард ақшаны алды кетті. Алдандық. Бұл жерде жаңағы Жан Ахмадиев ағамыз болсын, Димаш Қаратаев бауырымыз болсын, олар өздерінің басқа номер емес, именно сол Перизаттың номерін тіркеп тұр. Ол ақша прямой Перизаттың карточкасына түседі. Жүрегіміз еттен жаратылды ғой, тас емес, темір емес. Кішкене мейірімді болайық, көпті күрсе көл дейді. Ақырындап осындай басына проблема түсіп жатқан уақытта сәл де болсын өзіміздің қолымыздан келгенше көмектесіп жіберсек, нұр үстіне нұр болады. Бұндай проблема кез келгеніміздің басымызға келіп қалуы мүмкін. Бұл Шерзаттың проблемасы, Қаржаубай ағаның отбасына жақындардың басында болып жатқан проблема кез келгеніміздің басымызға келуі әбден мүмкін. Жаңағы диванный комментаторлар бар ғой, блогер сымақтар, сендердің бастарыларыңа да келуі мүмкін. Өйткені бізде қазіргі уақытта әділет жоқ. Кімде билік бар, кімде ақша бар, бармақ басты, көз қысты заман. Әділет те соның жағында, шындық та соның жағында. Поэтому халық болып, ел болып, осындай моменттерде, осындай көмекке мұқтаж болып қалған отбасыларға, қазақтарға қолымыздан келгенше көмектесе салсақ, Алла біздің жұмысымызға береке бермесе, біздің несібемізді арттырмаса, кемітпейді, аштан 1000 теңгеден болып аштан өліп қалмаймыз. Оян қазақ, есіңді жина, мейірімді болайық, адам болайық, ел болайық, қазақ болайық. Артық сөйлеудің, артық кетудің қажеттілігі жоқ. Ассаламалейкум, мынау который маған өлтіру керек, сені қыру керек, жою керек, қалпақ, оралман, терпила деп жатқан, өзінше папаня деп жүретін, папаня деп түсінуі бар жігіттер. Вот тыңдаңдар. Сендер 16 жасар бауырларың бар каждыларында, мысал үшін, жоқ болса да бар деп санаңдар. 16 жастағы бауырларың зіңгіттей бір жігітпен ерегісіп қалады, жағынан бір удар береді. Сол берген удар үшін 13 шакал келеді, жабылып, зіңгіттей жігіттер анасының зар жылап отқан анасының құшағынан жұлып алып, пышақтап басынан ұрып айуандық өлтіреді. Сендер солардың сөздерін сөйлеп тұрсыңдар. Сонда сендер менің миыма сыймады, мынау сендердің понятияларың осы ма? По понятиям деп жүрген жүрістерің осы ма сендердің? Кішкене баспен ойлану керек қой, адамда адамгершілік деген болу керек қой. Мысалы үшін сен көшеде кетіп баратсың да, жаңа анасын, именно Шерзаттың анасын, әжесін көріп қалсаңдар, көз алдыңнан өте шықса, қайтып көзіне қарайсыңдар. Осындай негативтеріңмен, осындай понятияларыңмен.